Чекті талап етте сыйлы ғұтып ал. Бүгін республика көлемде ұйымдастырылған аталмыш шараның қорытындысы белгілі болды. Акцияның жеңімпаздарын онлайн режимде өткен видеоконференция арқылы жариялады. Бас жүлдеге Chevrolet маркалы жеңіл автокөлігі қойылған. Толығырақ тілшіміз жалғастырады. Смирнова селосының тұрғыны Айтан Боранбаев Петропавлда өткізіліп жатқан чекті талап етте сыйлық ұтып ал акциясының бас жүлдесіне үміт артып келіп отыр. Ол аққайындықтар арасында ең көп түбіртек жинап шараның аудандық кезеңінде жеңімпаз атанған. Чектінде семья бойынша жинадық. Мен жолдасым. Бір 40-50 мыңдықты жинаған шығармыз. Осындай неге келіп отырмыз ғой. Конференцияға ойлаймын енді бір не болар, жақсы приз болар. Республикалық акцияның бас жүлдесіне қойылған сыйлық Chevrolet маркалы жеңіл автокөлік. Жеңімпаз атағын иеленуге әр қатысушы мүдделі. Бұл шараға солтүстік қазақстандықтар белсенді қатысқан көрінеді. Өйткені бір адамның өзі орташа алғанда 60 купон тапсырған. Хотелось бы сказать большое спасибо гражданам. Жалпы бұл акция тұрғындар арасында салықтық сауаттылықты арттыру үшін ұйымдастырылуда. Бұл ретте жерлестеріме ризашылығымды білдіргім келеді. Солтүстік қазақстандықтар іс-шараға қатысуда белсенділік танытты. Көлік иесі дәл қазір анықталатын болады. Ынталандыру сыйлықтары да бар. Сонымен жеңімпаз есімін білетін сәт те келді. Бірақ алдымен ынталандыру сыйлықтары ойнатылуда. Бұл 100 мың мен 300 мың теңге көлеміндегі ақшалай сыйлықтар. Аталмыш марапатты Қостанай, Атырау және Алматы облыстарының тұрғындары иеленді. Ал бас жүлде жеңіл автокөлікті шығыс қазақстандық Әлібек Мусин қанжығасына байлады. Әйгерім Ержанова, Алена Подласова, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.